Елордалықтардың жолы болмай жүр. Сәтсіздіктен емес, жүретін көшелері құрыған. Уәде етіп сонша күттірген әкімдік биыл жаңа асфальт төсеп бастап еді. Жауапты мердігер артық қылам деп тыртық қылды. Жерді қазып жатып, кәріз құбырын тесіп алып, шұңқырдың бәрі көл болды. Ал енді оны кім жөндейді? Тұрғындармен тілдесіп қайтқан Ақан Иғламның сюжетін көріңіздер. Бұл ағып жатқан өзен емес, кәрізден шыққан сасық су. Елордадағы Қайым Мұхамедханов көшесінде тұратын тұрғындардың күнде көретін көрінісі осы. Жаз басталып, үйлерінің жанынан жол салынады деп қуанған бұқара енді сасыған естен далаға шыға алмай отыр. Себебі осыны 10 шақты күн бұрын құрылысқа жауапты мекеме жерді қазу кезінде құбырда тесіп кеткен. Салдарынан шұңқыр қолқаны қабатын кәріз суына толып әбден шірген. Оған толассыз жауған жаңбыр суы қосылып, көше тазуға айналыпты. Үйдің іші сасық, терезелерімізді аша алмаймыз, форточкаларымызды аша алмаймыз. Өйткені мына канализацияның суы енді белгілі ғой өздеріңізге қандай керемет иіс шығатыны. Сондықтан бастарымыз ауырып, біраз адам қазір далаға шықпайды даже. Тесілген құбырдың кесірінен қазір жол салу жұмыстары баяу жүруде дейді тұрғындар. Алайда мәселе тек сасық иісте ғана емес, көшеде жол қозғалысы да қиындаған. Көлік тұрмақ, адамдардың өзі азар жүріп тұрады. Бұл көшенің тұрғындары балаларын анау тұрған мектепке апарады. Ал оған осыған дейін дәл осы көшелермен қатынаған екен. Енді мұндағы жағдай көріп тұрғандарыңыздай. Айнала қазулы, іші тұрған су, ал құрылыс жұмыстары әзір бітпейтін сыңайлы. Енді бұқара жаңа оқу жылы басталса, білім ордасына балаларымызды қалай апарамыз деп алаңдап отыр. Балаларға машина бөлсін, автобус бөлсін, акимат. Балалар мынау жолды салғанға дейін апарып алып келетін не бөлсе, автобус бөлсе өте жақсы болар еді. Қол тиіп тұрған мінекей көрініп тұрған мектепке балалар мынау жақтан былай айналып барады. Білгеніміздей құбырдың 200 метрі зақымдалған екен. Сарапшының айтуынша ол ауыр техникамен жұмыс кезінде тесілген болуы мүмкін. Алайда құрылысқа жауаптылар оны жөндеудің орнына жан-жағын босатуды жөн деп шешіпті. Салдарынан сасық су одан бетер жайылып, жырықтың көлемі ұлғая түскен. Зақымдалған құбыр мен жауынның салдарынан траншея түгелдей суға толып шұңқырға айналды. Барлық құбырлар қалқып шығып, зақымдалған учаскенің орнына ұзындығы шамамен 60-100 метр көлемінде жарамсыз бөлік пайда болды. Әрине бұл аймақты қалпына келтіру қиын. Енді жалғыз әдіс аумақты ауыстыру. Жалпы алғанда, егер олар құрылыс технологиясын ұстанса, мұқият жұмыс істесе, мұндай мәселе болмас еді. Ал зақымдалған құбырларды дайындаушы мекеме басшылығының айтуынша, осыған дейін мұндай мәселе болмаған. Материалдың беріктігінде мәселе жоқ. Тіпті ол 15 жыл бойы мінсіз қызмет атқарған. Егер мердігердің абайсыздығы болмағанда, ары қарай да бүлінбей тұра беретін еді дейді олар. Бұл құбырлар 2009 жылы эксплуатацияға берілді. 15 жылдан астам уақыт ешқандай қиындықсыз жұмыс істеді. Алайда мердігер компания жолдың жабынды жұмыстарын жасау кезінде құбырды зақымдап алған. Енді бұл жерде біз де жәбірленушіміз, ал бұған мердігер компанияда әкімдік те әлі нақты жауап бермеді. Су арнасынан да жауап жоқ. Біз қаладағы басқа да көшелерге құбыр төседік. Мұндай мәселе болған емес. Істің мән-жайын білу үшін біз де мердігер компанияның өкіліне хабарласып көрдік. Алайда ол ат-тон ала қашып ақпарат беруден үзілді бас тартты. Ал әкімдіктегілер мәселе реттелетінін жеткізді. В рамках проекта ТО «Прогресс КЗ». «Прогресс КЗ» жауапкершілік шектеулі серіктестігі жоба аясында құбыр мен тұрмыстық кәріз жүйесін нығайту жұмыстарын жүргізді. Коллекторды плиталармен және блоктармен нығайту үшін траншея әзірленді. Алайда ауа райының, яғни нөсер жауынның салдарынан коллектор бұзылып, траншеяны су басты. Бүгінгі күні коллектор қалпына келтірілді. Бұзылған құбырды ауыстыру және топырақпен толтыру жұмыстары жүргізілді. Тұрғындардың сөзінше жол құрылысы жоспар бойынша 2025 жылы бірақ бітеді екен. Алайда әкімдік биыл тым құрғанда асфальттың бір жабындысын аяқтап береміз деп уәде етіпті. Енді тесілген құбырдың кесірінен қара халық оны да көрмейін деп тұр. Бұл тек көшеге уақытша қолайсыздық тудырып қоймай, қоршаған ортаға әсіресе адамдардың денсаулығына кері әсерін тигізері сөзсіз. Ақан Иғлам, Ербек Абдрахман, Еуразия бірінші арнасы.